Так, давай, давай, ат, ат, ат. Ей, сынып қалған ше. Так, давай, ат, ат, ат. Атсай. Ой, ұтылып қалдым ғой. Мә, давай, болады, сөндіре салайыншы. Так, енді жұмысын жасап қайтайын. Мә, далада не жаңалық болып жатыр бір? Че-то бір біреулер айқайлап жатыр ма, шулап жатыр ма, не болып жатыр? Е, Нубик, қалайсың? Е, не, өзгеріп кеттің ғой шаман. Е, мына қолыңда алмаздарды алып жүрсің сен. Е, қалай, Нубик, мен деген сенің бастығыңмын, білесің ба? В смысле, нуб? Менде алмаздар көп, сен мен сатып ала аламын, түсіндің ба? Қатайма. Е, житель, мынаған не болған, мына нубқа? Білмеймін, азадан бері қуып жүр ғой өзімен өзі. Е, нуб, сен қай жақта тұрып жатсың енді? Оның үйі сенің артыңда тұр ғой, Флекси. Так, чего? Так, бәріңе сәлем, достар, сендермен бүгін мен, Флекси. Қалайсыңдар, достар? Менің жаңа видеома қош келдіңдер. Так, осы нубтың, короче, үйі қақта дейсің, нуб? Ё-моё, достар, мынау, прикиньте, нубтың үйі екен. Ё-моё, менің үйімді қараңдар, нубтың үйін қараңдар. Енді мынаны вообще, достар, нуб деуге келмейді да ғой. Е, қазір мен тез огородын тазалап тастайын. Мә, мынандай нубты көрсем, енді білмедім, достар, сендер дейтін. Негізі мен, достар, нуб дегенді басқаша ойлайтын едім, достар, бірақ ол вообще басқа зат па, не болып кетті, достар? Мына нуб дейтін че-то көтеріліп кеткен ба, бірдеме, вообще, вообще түсініп тұрған жоқпын. Так, короче, достар, давай, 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 бүйтеміз. Осындай үшінші қатар, давай, істеп тастайтын боламыз. Так, достар, шамалы шум шығып жатса, ренжімеңдер. Так, так, огородқа, мына вообще құдыққа лақтырып тастайыншы, вообще керек емес маған ол. Осындай шіріп кеткен, короче, осындай картошкалар неге түсе береді екен осы Майнкрафттан? Так, или достар, сосын давайте бос отпай каналға жазылып, лайк басып отырайық. Және, достар, видеолардың бәрін, өтініш, достар, соңына дейін көрейік. Мә, осы видео, осы сөзді айтпағаныма да көп болды ғой, достар. Так, е, нубик, е, сен че қатайып жүрсің бірдеме? Ей, паразан будешь дей ма? Е, в смысле қатайған? Е, сен менің құлым боласың, түсіндің ба? Мына алмаздарға сені сатып аламын, кет, бар. Е, мен кетіп бармын, мен сатылмаймын, мен қазақпын десең. Е, так, достар, көрдіңдер ма, нуб дейтін жаман құтырып кеткен. Так, давайте, достар, оған онда пранк істеп көрейік, яғни оның заттарын тонап кетейік. Достар, ол өте керемет болады деген ойдамын. Сендерге, достар, видео қатты ұнайды деген ойдамын, себебі, достар, өте қызық болады. Сондықтан давайте, достар, соңына дейін көрейік, прям соңына. Так, өзіме, достар, керек заттардың бәрін алып аламыз. Все, болды, мен одан басқа керек зат жоқ. Так, нуб енді далада тұр деген ойдамын. Қазір, достар, осылай ұзыннан кететін боламыз, достар. Так, так, ей, түссе ішіне. Так, так, ей, не болып кетті мынау? А, все, болды. Так, все, и, достар, до конца осылай ұзыннан кете береміз, яғни. Так, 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 достар, сендерге енді қараңғы болып тұр ма, қараңғы болып тұрған жоқ па, білмеймін маған, бірақ, достар, кәдімгідей бәрі көрініп тұр, жап жарық болып, енді әдемі болып тұр деген ойдамын. Енді жоқ, сендер қап қараңғы болып кетті ғой да. Все, достар, мен нубтың үйіне келген болатынмын. Так, осылай, осылай көтерілеміз. Ё-моё, мынау дейтін, достар, нубтың үйі ма? Е, мынау дейтін, достар, мен деген, достар, менің өзім бұндай үйде тұрмаймын. Нуб дейтін, достар, жаман көтеріліп кеткен. Или ол, достар, ақшаны ұрлап кеткен ба, бірдеме, банкті тонаған шығар анау. Так, шамалы отырып, торт, торт, анау мынау жеп аламыз. Так, торт жеп алдым, жаман тойып кеттім. Енді артынан осылай кола іше бермесе енді торт. Все, болды. Так, холодильникте түк жоқ қой. Так, осылай, достар, ұйықтайтын жері, мә. Ей, чего? Е, мына жақта суппен тек қана, достар, зомбидің еті. Так, бұл, достар, дұрыс емес. Так, так, е, достар, бағанадан бері іздеп жүргеніміз осы ғой, біздің алтындар. Е, яғни, достар, алтындардың енді слиток, яғни золотой слиток дей ма, қалай айтылады бұны? Мә, достар, бұл дейтін өте қымбат тұр. Так, ну, әлі өз орнында тұр, иә. Так, достар, бірақ мен бар емес па, бұдан да көп затты күткен болатынмын, себебі, достар, нубтың алмаздары көп болғасын, енді оны кәдімгідей мықты деп ойлап едім. Так, так, достар, бұл че то әлі аз деп ойлаймын мен. Так, мына сундуктың астын қарап көрейін, бірдеме бар ма сундуктың астында? Так, ей, дым жоқ қой сонда, достар. Осы ақ алтын ба, не? Бірақ, так, достар, мен негізі бұдан да көп зат күткен болатынмын. Чего, достар, мына кроваттың астындағы не зат мынау? Так, кровать съебался десең. Ей, кетпе, кетшеші, бар әрі. Все, болды. Йо, достар, бағанадан бері біздің іздеген заттарымыз осы ғой. Ема, қаншама изумруд, қаншама алмаз, достар. Е, бой, достар, бір күннің ішінде бұлай байып кетемін деп ойлаған жоқпын, достар. Қалай бір күн? 5 минут қой, достар, 5 ақ минуттың ішінде жаман байып кеттім мен, достар. Ема, так, все, достар, болды. Қазір қайтып енді, достар, мына жерге қоямыз және осындай ковригін қойып тастаймыз да. Қазір, достар, енді мен қазір енді беспалевно қашуым керек, себебі, достар, бұл біліп қалса тағы да, нуб дейтін, достар, вообще Мынадай ал, нуб дейтін нәрсе, нуб дейтін нәрсесін, короче, нуб деген, достар, жаман шу шығара ма, бірдеме короче, ей, бірдеме емес, короче, ауылды қуып жібереді бізді, сондай, короче, иә. Так, достар, осылай, осылай. Так, не, ей, все, все, до конца кетеміз. Все, достар, как раз жетті блоктарым. Все, достар, ешкім ештеме білмейді, достар. Біз дейтін өте керемет қалды, достар, нубты тонап кеткен болатынбыз, е. Так, достар, сендерге мына тонау қалай болды, достар? Маған дейтін өте қызық болды. Так, сендерге, достар, ұнады деген ойдамын. Так, так, далада не болып жатыр екен? Так, нуб әлі орында, иә. Все, все, нуб, ей, сен алмаз не істейсің? Мен сен сенімен сатып алатын едім ғой, иә. Все, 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 достар, мына нубтың қасындағы алмаздардың бәрін алып кететін боламыз. Так, все. Ал, достар, бізде енді осындай керемет видео болған болатын. Ал, достар, сендермен болған мен, Флекси. Ал ендеше, давайте.